коронавируспен ауырып шыққандар кейінде ұзақ уақыт бойы аурудан симптомдарын өткереді. Мұны ковидтен кейінгі синдром деп атайды. Мұндай пациенттерді амбулаториялық, емханалық деңгейде бақылау аса маңызды. Сәлметсіздер ме, құрметті көрмендер. Сіздердің алдарыңызда медицина профессоры Алмаз Шарман. Ковидтен кейінгі синдром қаншалық кең таралған? Ол қалай байқалады? Және мұндай пациенттерді қалай емдеу керектігі жайлы мен Оксфорд университетінің профессоры Патриция Гринхалдан сұраған болатын. Доктор Гринхал Кембридж және Оксфорд университетін тамамдаған. Ұлыбританияның медицина ғалымдарының академиясының мүшесі болып табылады. Корольдік дәрігерлік коллегиясымен ерекше бағаланып, Британ империясының орденімен марапатталған. Доктор Гринхал, сіз Кембридж пен Оксфорд университеттерінде политология мен медицина ілімін меңгердіңіз. Әрі сіз алғашқа медициналық көмек көрсету саласының профессорысыз. Сіздің кәсіби қызметіңіз толығымен осы салаға бағытталған. Алғашқа медико-санитарлық көмек дегеніміз не? Қазіргі пандемия кезінде осы саланың рөлі дұрыс бағалануда ма? Маған профессор Барбара Старфилдің медико-санитарлық көмек саласына берген анықтамасы ұнайды. Яғни, алғашқы медико-санитарлық көмек дегеніміз науқасқа ең бірінші көрсетілетін көмек. Мұндай көмек жасына, жынысына немесе ауруына қарамастан барлығына қол жетімді. Дәрігер мен науқастың бір-біріне түсіністікпен қарауы негізінде құралады. Міне, осындай анықтаманы басшылыққа алсақ, медико-санитарлық көмек анықтамасы пандемиямен күресте үлкен үлес қосар еді. Дегенмен кейде, әсіресе Ұлыбританияда, алғашқы көмектің мүмкіндіктерін елемейді. Тесттен өткізуге, науқастарды қарауға және бақылауға арналған арнайы қызметтер құрылып, ұлттық қол орталықтары ашылып жатады. Осыған халық хабарлассын дейді. Неге? Жайғаны өз терапевтіне қоңырау шалып, немесе қабылдауына жазылмасқа. Меніңше, учаскелік терапевттің жұмысын орталықтандырған әлде қайда тиімді. Осы мәселе бойынша біз біраз мүмкіндіктерді жіберіп алған сияқтымыз. Доктор Гринхол, біраз уақыт бұрын Британиядағы медициналық журналда сіздің ковидтің күрделі формасымен ауырған науқастарды алғашқа медициналық көмек жағдайында бақылау атты мақалаңыз жарық көрді. Сұрағым келгені, постковидтік жағдай дегенге қандай түсінік бере аласыз? Аурудың созылмалы белгілері қанша уақытқа дейін сақталады? Бұл басылымда аурудың белгілері үш аптаға дейін сақталған науқастар жайлы айтылған. Неге үш апта деп сұрауыңыз мүмкін? Көптеген зерттеулер бойынша науқастардың 90% үш аптадан кейін ғана өзін жайлы сезіне бастайды. Ал 10% денсаулығының әлі де нашарлығын байқайды. Сол себепті олар терапевтерге жүгініп, қосымша анализдер тапсыру қажет пе деген сауал қояды. Біз созылмалы ковид ауруының мерзімін 12 аптаға дейін созғанымыздың себебі, еуропалық нұсқаулықтар бойынша, егер науқас 12 аптаның ішінде тыныстанғанда ауырлықты сезінсе, жөтелсе, міндетті түрде өкпені тексерту керек. Яғни, толыққанды зерттеу жүргізу керек. Бір сөзбен айтқанда, ауыр науқастар үшін постковидтік кезең 3 аптадан 12 аптаға дейін ұласуы мүмкін. Ал созылмалы симптомдар 12 аптадан кейін пайда болады. Бұл күнделікті тәжірибеден алынған анықтама. Халықаралық деңгейде постковидтік жағдай турасында нақты анықтамалар бар. Алайда біз осы атаған анықтамамызды қолданып келеміз. Ковидпен ауырып шыққан науқастардың денсаулығын қалыпқа келтіруде медициналық санитарлық көмек деңгейінде. Қандай да бір тыныстану жаттығуларына кеңес бере аласыз ба? Жақсы, науқастардың жалпы санына қайта оралсақ.
Олардың 90% ауруханаға жатқызылды. Олардың көпшілігіне қарқынды терапия қажет болған жоқ. Науқастардың басым көпшілігін дәрігерлер үйде емдеді. Яғни оларға арнайы өкпені қалпына келтіру жаттығуларының қажеті жоқ. Аздаған емтігу болуы мүмкін, бірақ уақыт өте келе жағдайлары жақсара бастайды. Оларға спецификалық оңалту жаттығулары керек емес. Пневмонияның ауыр формасын бастан өткергендерде тыныстану қиынға соғып, диафрагманың орнына мойын және иық бұлшық еттеріске қосылып, ауырлық туғызады. Қалыпқа келтіру жаттығуларының мақсаты науқасқа бұрынғыша тыныстануды қайта үйрету. Бұл көбіне ауруханада емделген және тыныстануы қиындаған науқастарға қатысты. Терең тыныстануға тырысудың қажеті жоқ. Мәселе терең тыныстануда емес, тыныстануды бақылауда. Науқас қазір мен отырғандай, осылай отыруы керек. Орындығы ыңғайлы, оған жантай алатындай болуы тиіс. Тыныстанғанда иық пен көкіректі бос ұстап, мұрынмен ауаны ішке толтырып, ауыз арқылы шығару қажет. Асықпай әрі терең тыныстанған абзал. Ауаны ішке толтыру мен сыртқа шығару сәйкестігі бірден екіге болуы тиіс. Яғни ішке толған ауаны сыртқа шығару баяу жасалу керек. Тыныстанудың қалыпқа келтіретін жаттығулар өте көп. Оның ішінде арнайы жаттығулар да бар. Оны әр науқасқа жеке тағайындау қажет. Алайда ол жаттығуларды жасау қиынға соқса, қосымша тексерулерден өткен жөн. Жалпы мақсат диафрагма арқылы еркін әрі қиындықсыз тыныстануға қол жеткізу. Бұл нәрселерді кез келген учаскелік терапевт науқасқа түсіндіре алады. Оның үстінде ғаламторда да көптеген бейнероликтер бар. Иә, бұл ішпен тыныстанудың түрі. Әдеттегідей асықпай тыныстану керек. Көкірікпен тыныстану қиынға соғады, ал ішпен демалу әлсіз науқастарға оңай. Доктор Гринхолл, көптеген адамдарда ауруханадан шыққаннан кейін жағдай жақсы болады. Алайда D-димерлер мен S-реактивті ақуыздың мөлшері жоғары болады. Бұл дегеніміз ағзада қабыну барын білдіреді. Сонымен қатар компьютерлік томография нәтижесі бойынша пневмония белгілері байқалады. Осындай жағдайларда емдеуге арналған протоколдар бар ма? Біз терапевттер бұрын постковидтік жағдайларда білмей тұрып та жалпы амбулаторлық науқастарды қалай бақылау керектігін білетінбіз. Білім мен тәжірибені мейлінше ұтымды қолдану қажет. Егер науқас қандай да бір ауру белгісіне шағымданбаса, ешқандай шара қолданудың қажеті жоқ. Бұл ешкімге белгісіз жаңа ауру, оны толық зерттеп біткен жоқпыз. Кейбір мемлекеттердің денсаулық сақтау саласы зерттеулер жүргізуде. Осындай елдердің қатарына Қазақстан мен Америка Құрама Штаттары да жатады. Ал тамаша жетістікке жеткен Нидерланд өте аз тест жасауда. Бізде біріккен корольдікте түрлі анализдер мен тесттер жасаудың көлемі азайып келеді. Мен қазақстандық дәрігерлер қаншалықты антикоагулянттарды жиі қолданып отырғанын айта алмаймын. Олар қаншалықты қанды сұйытады немесе керісінше дегенмен айтарым, антикоагулянттарды қолданғанда оның пайдасы мен зияны арасындағы тепе-теңдікті сақтау аса маңызды. Әсіресе егде жастағыларға абайлап қолданған жөн. Мен сіздерге Ұлыбританиядағы жағдайды баяндап берейін. Бізде антикоагулянттарды науқасқа қатаң түрде стационарда 10 күнге ғана тағайындайды, кейін тоқтатады. Егер адам үйінде емделсе, оның бойында ешқандай симптомдар болмаса, бірақ қауіпті топқа жатқызылса, оған біз антикоагулянттарды тағайындамаймыз. Сіз дұрыс айтасыз, әр елде әр түрлі тәсілдер қолданылады. Британияның өзінде осы мәселе жөнінде бірнеше пікір бар. Дәрігерлердің көпшілігі қанды сұйылту үшін антикоагулянттарды тағайындамаған жөн деп санайды.
Ал нестероидты қабынуға қарсы дәрмектер мен аспиринге елетін болсақ, бұл да кеңінен талқыланып жүрген мәселе. Ұлыбританияда біз бұл дәрмектерді симптомдық бұлшықеті ауруы, миалгия мен ыстығы көтерілгендерге қолданамыз. Бұл дәрілерді коагуляцияның жоғарғы қауіпті кезеңдерінде тағайындаймыз. Меніңше британиялық дәрігерлер денсаулыққа зиян келтірме деген қағиданы мықты ұстанады. Әрі олар жаңа ауруды емдеуде де алаңдаушылық білдіреді. Ал өзге дәрілер, мысалы, дексаметазон туралы не айтасыз? Оксфорд университетінің ғалымдары аса қымбат тұрмайтын бұл дәрілер адамның иммундық жүйесін әлсірететінін, алайда ауыр науқастардың 30%-ының өмірін сақтауға септігі болғанын жариялады. Дексаметазон мен нестероидты қабынуға қарсы ибупрофен сынды дәрмектерді қолдану турасында не айтасыз? Ұлыбританияда қолданылама. Оксфордта дексаметазонға жүргізілген зерттеулер нәтижесі есіңізде болар. Қарқынды терапияда жатқан науқастарды емдеуде бұл дәрілер тиімділігін көрсетті. Алайда дексаметазон коронавирус инфекциясының ауыр түрімен ауырған науқастарға өзінің тиімділігін көрсете алмады. Тіпті науқасқа зиянды екені анықталды. Меніңше, егер науқас COVID-19-ды жеңіл көтерсе, оған дексаметазонды тағайындап, тек қиындық туғызасыз. Біз барлығымыз осына жақсы түсінуіміз керек. Мен өмір бойы терапевт дәрігер болып еңбек еттім. Сонымен қатар, 7 жыл ауруханада қарқынды терапия бөлімінде қызмет еттім. Сол кезден есімде өміріне қауіп төнгендерге және ауыр сепсиске ұшыраған науқастардың өзіне дексаметазонды абайлап тағайындайтын. Яғни дексаметазон өз кезегінде соңғы үміт болатын. Егер адам өлім аузында жатса, ештеңе көмектеспегендіктен ғана стероидтарды тағайындайтынбыз. Дәл сол көрініс қазір COVID-19-бен де қайталанып отыр. Мен дәрігерлерді кінәламаймын. Дексаметазон сипатты емес қабынуға қарсы дәрі, ол иммундық жүйені әлсіретеді. Ал науқастың ахуалы біздің көз алдымыздан нашарлап жатса, дексаметазонды тағайындаған дәрігерлерді толықтай түсінемін. Көп жағдайда мұндай шешім ақталады, таразыға адамның өмірі қойылады. Дегенмен бұл препарат қабынуға қарсы жоғары қасиетке ие. Дегенмен медициналық санитарлық алғашқы көмек кезінде стероидтарды тағайындай аламыз дегенді білдірмейді. Жоқ, біз оларды тағайындамаймыз, өйткені стероидтардың кері әсері өте көп. Есімде әрбір мөлшер абайлап тағайындалатын. Енді аяқ астынан барлығы дексаметазон жайлы сөз ете бастады. Біз әрқашан бұл дәрінің қатаң шарттарын естен шығармауымыз керек. Науқасқа тағайындамас бұрын бірнеше рет ойлану қажет. Қазір енді бәрін білеміз. Егер науқас ауруханаға жатпаса, оның жағдайы нашар болмаса, оған дексаметазон тағайындаудың қажеті жоқ. Осы жөнде біраз зерттеулер жасалып, тұшымды жауап алынды. Меніңше, осының барлығы емдеу протоколында нақты жазылуы тиіс. Қазір біз жаңа науқастардың легіне жақсы дайындалдық. Жақында Ливерпульдік доктор Пол Гарнерден сұхбат алдым. Оның бойында әлі де әлсіздік пен тез шаршап қалу сынды постковидтік синдром сақталуда. Ол өзінің жеке блогын Британияның медицина журналында жүргізіп отырды. Доктордың айтуынша, жазылып кетудің кілті жаяу көп жүру, жаттығу жасауда. Ол осылайша денсаулығын бұрынғы қалыпқа келтіруге болады деп санайды. Осы мәселе бойынша қандай да бір нұсқаулықтарыңыз бар ма? Бірінші кезекте айтарым, бұл тұрғыда ешқандай зерттеулер жасалған жоқ. Барлық ғылыми мақалалар мен зерттеулерді жіті бақылап отырамын. Бірақ жаяу жүру ковидтен толық айықтырады дегенді естіген жоқпын. Дегенмен өзге вирустық инфекциялардан айығуда жаяу серуендеу өзінің тиімділігін көрсетті. Оның үстіне адам өз ағзасын бақылап физикалық жүктемелерді асыра пайдаланбауы тиіс. Біздің
біздің науқастар айтпақшы, егер бүгін көп жаттығу жасап қойсам, ертең түзекке таңылып қаламын дейді. Кейде адам фитнеспен айналысып, өзін қинайды. Ертеңне денесі ауырғанын сезінеді. Науқастарда өзінің ағзасына не тиімді, соны білуі тиіс. Әдетте күзде тұмау асқынуы кезеңі басталады. Қалай ойлайсыз, ковидпен ауырғандар тұмауға қарсы вакцина жасай ала ма? Ал коронавируспен ауырмағандар үшін тұмауға қарсы вакцина ковидтен қорғай ала ма? Осы мәселе жөнінде бірнеше сарапшының ойын білген едім. Егер адам ковидпен ауырып жүрсе, онда оған тұмаудан, вакцина жасаудан бас тарта тұруға тура келеді. Сонымен қатар, егер адамда постковидті белгілер сақталса, вакцина жасатуға болмайды. Өйткені біз әлі де ковид ауруына шалдыққандардың иммундық жүйесінде не болып жатқанын білмейміз. Мүмкін ешқандай тәуекел жоқ болар, бірақ біз әлі нақты ештеңе білмейміз. Әдетте тұмауға қарсы вакцина жасатуды кеңес беретін дәрігерлер жоғарыда аталған жағдайда жасатпаған жөн деп санауда. Жаңа Зеландиядағы әріптесім доктор Майкл Бейкермен сұхбаттасқан едім. Қазір ол жақта қыс аяқталып қалды. Көктем басталуда. Ол кісіден де тұмауға қарсы вакцина туралы сұраған болатынмын. Таңқаларлығы локдаун мен карантинде. Ол жақта тұмау, менингококк сынды вирустар толығымен жойылып, елде тіркелмеген. Бұл иммунизация ма, әлде басқа нәрсе ме белгісіз. Меніңше карантин мен локдаун өзіндік осындай зерттеуге негіз болды. Нәтижесіне кейінірек қол жеткіземіз. Сізбен толықтай келісемін. Австралия мен Жаңа Зеландияда биыл маусымдық тұмау тіркелген жоқ. Карантин болды ғой. Иә, әрине, менің Ұлыбританиядағы әріптестерім ел аумағындағы әр түрлі инфекцияларға мониторинг жүргізуде. Олардың байқауынша, бұл өзге де инфекциялар мүлде бой көрсетпеген. Бұл өте жақсы. Дегенмен, қызылша сияқты балалар ауруына қатысты иммунизацияны жалғастыруымыз қажет. Тұмауға қарсы вакцинаны егуді тоқтатпай, әсіресе егде жастағыларды қамтуымыз керек. Алайда, егер адам коронавируспен ауырып шыққан болса, вакцина жасатуды қоя тұруға кеңес беремін. Бірінші орында зиян келтірме деген қағида тұруы тиіс. Бразилияда зерттеу жасалып, тұмауға қарсы вакцина COVID-19-дың көлемін 20%-ке төмендету мүмкін болыпты. Қандай да бір өзара тоғысу реакциясы болғанын білу қызықты. Доктор Гринхолл, мен қазір Қазақстанда, Алматы қаласындамын. Бұл қала дүниежүзілік денсаулық сақтау декларациясының алғашқы медициналық-санитарлық көмек көрсету жөніндегі тырнақалды бастамасының алтын бесігі саналады. Біріккен Корольдіктегі және өзге елдердегі қиын кезеңде Қазақстандағы терапевт дәрігерлерге қандай тілек айтар едіңіз? Алғашқы медициналық санитарлық көмек саласына инфекциямен күресте ауыр салмақ жүктелген. Науқастардың басым бөлігі үйде емделуде. Оларға отбасылық немесе жалпы практикадағы дәрігерлер бақылау жүргізеді. Әрине, алғашқы шепте тұрған дәрігерлердің еңбегі зор. Мен қазір ауыр формада ковидпен ауырған 100 науқасты қатыстырып, зерттеу жүргізудемін. Олармен сұхбат құрып, әңгімелестік. Олар, менің дәрігерім мені мұқият тыңдайды, ол маған сенеді. Дәрігерім, мен қандай қиындықты бастан өткергенімді түсінеді десе, өзге респонденттер дәрігердің тыңдамайтынына шағымданады. Менің ойымша, егер сіздің науқасыңыз созылмалы ковид дертімен ауырса, және оған алдағы уақытта оны не күтіп тұрғаны туралы айта алмасаңыз, өйткені коронавирус біз білмейтін жаңа ауру түрі. Олай болса, ауру қандай зерттеу қажеттігін айта алмасаңыз, ең тиімдісі онымен әңгімелесу, оны тыңдау және айтқанына сену.
Осылайша сіз науқасқа қолдау беріп, моральдық тұрғыда көмек көрсете аласыз. Әдетте созылмалы дерт бар науқастарға алғашқы медициналық санитарлық көмек дәрігерлері осылай істейді. And my last question, Dr. Greenhalgh. So, let's imagine there's a huge billboard in the middle of London. Доктор Greenhalgh, сұхбатымыздың соңында тағы бір сұрақ. Лондон орталығына үлкен билборд орнатып, пандемияға қатысты ойыңызды жаз десе, халыққа қандай сөздер жазар едіңіз? To protect them from contracting COVID-19. Меніңше қазір халық барлығын жақсы біледі, ақпарат жеткілікті. Лондон халқы маска тағу керектігін және ара қашықтықты сақтау қажеттігінен хабардар. Алайда бір нәрсе бар, бұл құбылысты жақында ғалымдар зерттеу барысында анықтады. Әңгімелесу, дауыс көтеру, ән салу кезіндегі вирустың таралу туралы айтып отырмын. Осы орайда менің айтарым, егер сіз көлікте немесе бір бөлмеде өзге адамдармен бірге отырып қалсаңыз, және маскаңыз жоқ болса, ешкіммен сөйлеспей, үнсіз отырғаныңыз жөн. Сөйлеспеңіз, сөйлемеңіз. Мен мектептердегі балалар өзін қалай ұстау керектігі турасында көптеген кеңестер өткіземін. Қандай жағдайда маска тағу керек? Футбол матчтар болып жатқан кезінде өзіңді қалай ұстау керек? Алайда ешкім тыныштық сақтаудың маңыздылығына көңіл бөлмейді екен. Мысалы, балалар автобуспен бір жаққа кетіп бара жатса, өзін қалай ұстау керек? Олар тыныш отырып, шуламауын қамтамасыз еткен жөн. Міне осы тақырып қазір мені қатты алаңдатады. Сізге керемет сұхбатыңыз үшін көп рахмет.